дүниежүзілік қазақстандықтар қауымдастығын құру идеясы Қазақстан елшілігінің қолдауымен өткен басқосуда айтылды. Шара дүниежүзілік қазақтар қауымдастығы делегациясының келуіне орайластырылған. Жиынға Беларусьтегі қазақ диаспорасының өкілдері де қатысты. Делегацияны бастап келген Талғат Мамашев журналистерге берген сұхбатында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен қолға алынған нұрлы жол жаңа экономикалық саясаты тарихи отанымыздың әлемдік дағдарыс пен заман тудырған қауіпке берген жауабы деді. Жиында Қазақстаннан келген меймандармен қатар Беларусьтегі диаспора өкілдері де нұрлы жол бағдарламасына орай ойларымен бөлісті. Әңгіме барысында тарихи отанның аңсап елім біздің дамып өркендеуіне үлес қосқысы келетіндердің басын біріктіретін қауымдастық құру идеясы ортаға салынды. Осындай ойымыз бар. Кезінде елімізде тұрған көп қазақстандық тағдырдың жазғанымен көшіп кеткені рас. Мәселен, 800 мың қазақстандық неміс, тың жерді көтерген бірнеше 100 мың украиналық пен беларустар, олардың барлығы өзінің екінші үй санайтын қазақстанды қатты сағынады. Осындай елімізді сүйетін патриоттарды біріктіріп, қазақстандықтар қауымдастығын құруымыз қажет.